Мустафа Шоқайдың сауат ашуына үйінде сақталған ескі қол жазбаларға деген құмарлық себеп болады. Көненің көзіндей сақталып, сарғыш тартқан кітаптарды қолына алып, кеберісіп қалған қағаз беттерін парақтағанда оның кеудесін қуаныш кернейтін. Қарып танымаса да араб жазуларының өрнегіне өзгеше ықыласпен қарап, ықылым дүниенің құпиясына ынтыға үңілетін. Оқу мен білімге құштарлық олардың тегіне біткен қасиет. Атасы Қыпшақ Бошай руынан шыққан Торғай Қуатбайұлы. Сырдария болысын басқарған кезде кітап жинауды әдет еткен. Әкесі Шоқай болса, өз ортасына сыйлы, қарақылды қақ жаратын би болған. Ол бес баласын бірдей оқытып, Мұстафаны алғашында Перовскідегі орыс мектебіне, кейін Ташкендегі гимназияға береді. Бала Мұстафа Ташкеннен келгенде өз қатарластарынан төрт сыныптық білімді жоғары меңгеріп келеді. Негізі ауылдағы кісілер айтады, 1896 жылы туылған деп. Соның құрдастары болған ертеде, біздің бала кезімізде сөйлескенде. Ал бірақ документ бойынша 1890 жылы деп солай кетіп жүр. Ташкенттің гимназиясына барғанда бұның жасы өтіп кеткен деп қабылдамайды. Сөйтіп қабылдамағасын, әл шағасы әрі жүгіріп, бері жүгіріп болмағасын, соны Мұстафа екеуі терезенің сыртынан сабақтарын тыңдап жүреді. Сөйтіп жүріп терезенің сыртын тыңдап жүргенде бір оқушыларды сұраса, жаңа білмей қалса, терезенің сыртында тұрып Мұстафа подсказ дейміз ба, жаңағыдай айтады, айтып береді екен. Оны мұғалым байқап жүріп, бір күні сырт жайлап шығып барып, Мұстафаның құлағынан сүйреп алып келеді. Сөйтіп ананы сұраса, кеше өткен сабақтардың бәрін айтып береді, оның директорына барып келіседі. Сөйтіп Мұстафа сол гимназияға тіркеліп оқып, сол гимназияны алтын белгімен бітіріп шыққан ғой. Мұстафа өте зерек, көзі ашық, көкірегі ояужан. Санкт-Петербург университетінің білімді, құқықтық нормалардың қыр-сырына жүйрік, бірнеше шет тілді жетік меңгерген студент, патшалы Ресейдің басқыншылық саясатына сол кезден ақ көз жеткізіп, көкейіне ой түйеді. Әсіресе Николай II-нің көпе кернеу жергілікті халықтың жерін тартып алуға қатысты жүргізген реформаларымен 1907 жылы Орта Азиядағы түркілер мен қазақтарды сайлауға қатысу құқығынан айыру жөніндегі заңдары оның шамбайына қатты батады. Казахи были лишены избирательных прав законом от 3-го. Столыпиннің шешімімен қазақтар 1907 жылы сайлау құқығынан айырылды. Бұл реформаны жүзеге асыру үшін қазақтардан жерді тартып алу керек болды. Басыбайлық құқық жойылғаннан кейін жерсіз қалған шаруалар легі Қазақстан шекарасына келіп жатты. Бывшими крепостными крестьянами России. Қаналған халықтың жалғыз сенері небәрі 22 жастағы Мұстафа Шоқай. Заң факультетінің студенті, әкесінен айырылғанына ай өтпей жатып, үлкендердің өтінішімен Мұстафа оқуын тастап, әке жолын жалғастырады, би болады. Сталиндік реформа қазақтың малын, жерін, барын тартып алып, Ресейден келген шаруаларға үлестіріп жатқан кез. Бұған жергілікті халық түсінбе, наразылық өрши түседі. Мұстафа туған халқының мүддесі мен мұң-мұқтажын дәл осы кезде қорғау керек екенін түсініп, бірден іске кіріседі. Бірақ патшалы Ресей саясатының әділетсіздігін көрген кезде, оның жүрегінде бүкіл Түркістан өлкесі тәуелсіз болса ғой деген тәтті үміт қылаң береді. Ол өмірінің соңына дейін осы ұстанымнан айнымайды. Мұстафа Шоқай с детства видел, ну, в большинстве несправедливость. Хотя его отец был бием, это би, это, ну, как народный судья. Он по... Мұстафа Шоқайдың әкесі би болған адам. Ол даулы мәселелерді барынша әділ шешуге тырысқан. Алайда Ресей империясына және қоныс аударушыларға қатысты жанжалдарға төрелік ету қолынан келмеді. Сот әрдайым қоныс аударушылардың пайдасына шешілді. Бұл әділетсіздікті бала күннен көрген Мұстафа өз халқының мүддесін қорғауды, әділ болуды бойына сіңіріп өседі. Когда он видел с детства, возможно, у него формировалось вот это вот чувство справедливости. Что надо защищать интересы своего народа.
Петербурга оралғанда ол ұлттық мұсылман қозғалысының өкілдерімен танысады. Солардың бірі Әлихан Бөкейханы мен жасының үлкендігіне қарамастан жақын дос әрі сенімді серіктес болады. Мемлекеттік думаның бұрынғы депутаты Бөкейханов Мұстафаның бойындағы қажыр қайраты мен ұлтжандылығын байқап, жас шоқайды сол кезде Петербурдағы көптеген саясаткерлермен, қоғам қайраткерлерімен, мемлекеттік дума депутаттарымен, оқымысты ғалымдармен және жазушылармен таныстырады. Мұстафа Шоқай мен оның жақтастары құрамына бірнеше автономиялы уәлиеттер кіретін Түркістанды ортақ діні бар, ортақ тарихы мен мәдениеті бар. Тілі де ортақ дербес мемлекет деп таниды. Сөйтіп олар 1917 жылдың қарашасында Қоқан автономиясын құрады. Тұтас түркістандық идеяның ақталатынына Шоқай кәміл сенеді. Саяси сауаты мен рухани дүниесі елден жырақта жүрген кезінде де Шоқайдың саяси қайраткерлігін асқақтата түседі. Мустафа Шоқай был в Коканде, была туркестанская автономия, да? Они же хотели провести первые парламентские выборы. Парламентские выборы, представляете, да, в Коканде, то есть это тоже... Қоқанда Мустафа бірінші рет парламент сайлауын өткізгісі келген. Парламент сайлауы Қоқанда. Бұл ерлікке пара-пар әрекет. Меніңше олардың осы сайлауды өткізуге шамалары жетушеді. Тек қана қолдаушылары аз болды. Ол жағрапиялық жағынан да терең ойлайтын. Жер бетіндегі барлық түркі тілдес халықтарды бір мүддеге жұмылдырмақ болды. Түркістан соның орталығы болуға лайық деп тапты. Бір тұтас мәдениет пен болмысты түркілердің бір тұтас өркениетін қалыптастырғысы келді. Для тюркских народов, если они хотят выжить и представлять из себя мощное единое целое, было бы желательно создать тюркскую цивилизацию, понимаете? Вот как единое целое. Вот так он, скорее всего, воспринимал свою роль. Бүкіл ресейлік құрылтайшылар жиналысынан қажетті дауыс ала алмаған большевиктер партиясы құрылтайшы жиналысын күшпен қуып, Таврия сарайына қару кезеп, ешкімді жолатпай билікті басып алады. Тарихта бұл кезең пролетариаттың басқыншылығы немесе қызыл террор деген атпен қалған. Большевиктер салған ұранның бірі әр ұлт пен ұлыс өз билігін жүргізуге құқылы деген Шоқайдың бастамасымен астасып жатқанымен, ақыры ол сөз де құр қағаз бетінде қалады. И тогда Сталин сказал, да, есть право нации на самоопределение. Сталин алғашқыда әр ұлттың өз тағдырын шешетіндей бостандығына құқығы барын айтады. Алайда Сталин ұлттардың барлығын мақтап келіп, қолу жасап бұлай дейді. Ал бұл правадан жоғары тағы бір құқық бар. Ол орыс пролетариатының диктатурасын жүзеге асыру құқығы. Диктатуры. И вопрос этим был исчерпан. В 1918 жылдың ақпанында Мәскеуден келген әскери жасақ Мұхамеджан Тынышбаев өз еркімен биліктен кеткен соң Мұстафа Шоқай басқарып отырған Қоқанның астанасына шабуыл жасайды. Үш күннің ішінде көне қаланың күлі көкке ұшады. Большевиктердің осы қатыгездігіне қарсы басмашылар аталып кеткен ұлт-азаттық партизан қозғалысы құрылады. Бұл басмашыларды Кеңес одағы тек 30-шы жылдары біржолата құртады. Ал Мұстафа Шоқай осы кезде Ташкенге қашып аман қалады. Ташкен Шоқай үшін тағдыркешті қала. Ол осы қалада гимназияны тәмамдап, саяси қайраткерлік қызметін жалғастырып, өмірлік жарын кездестіреді. Ташкеннен шетелге қоныс аударған кезде ол өзінің жары Мария Горинамен бірге кетеді. Именно Мария Горина влюбилась в него, и она до конца дней своих его любила. После смерти Мустафы Шоқай ее приглашали жить и в Турцию. Горина оған ғашық болып, өмірінің соңына дейін сүйіп өткен. Шоқайдың өлімінен кейін оны Түркияға, Германияға шақырғанына қарамастан, Францияда қалып, орыс православ шіркеуін пана етті. Нашей совместной жизни в Европе. Я никуда не уеду. Я буду жить здесь и жить памятью Мустафы Шоқая. И она перешла жить в приют Русской православной церкви. Түркістан мұқтариятын талқандау алашордалықтарға ашы сабақ болды. Олар билік ауысқанымен бұқараға пайдасы демейтінін түсінеді. Патшалы террорды басқыншыл большевиктер басып алғандықтан Совет одағының билігімен келісімге келе алмайды. Сол кезде қазақ зиялылары Шоқай үшін тағдыр шешті шешім қабылдайды. После заявления о том, что
о верховенстве диктатуры русского пролетариата, алашурдинцы поняли все. И вот известная троица Бөкейханов, Дулатов, Аяхмет Байтурсынов и Мустафа Чокай. Алашурдалықтар барлығын түсінді. Сөйтіп Міржақып Дулатов, Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов және Мұстафа Шоқай ұлт азаттық күресті сыртқы және ішкі тармаққа бөлу туралы шешім қабылдады. Алашордадағы сыртқы істерді атқаруға Шоқайдан лайық адам болмады. Ол тіл білетін. Шоқайдың Францияға қоныс аударуы да осыған байланысты еді. Ты должен организовать вот это движение за рубежом. И мы должны на большевиков давить изнутри и снаружи. Мустафа Чокай знал и французский язык, он изучал его в Санкт-Петербурге, в университете. Он знал и другие языки. Именно этими была вызвана эмиграция Мустафы Чокая во Францию. Эмиграция жүріп, Шоқай өмірінің кезекті белесін бетке алады. Ол енді ешқашан туған жеріне оралмайды. Даланың жусаңын ескеп, Сырдарияның асау толқындарын көре алмайтынын сезеді. Жан-тәнмен жақсы көретін туған елін тастап кету оған оңайға соқпайды. Басқа амал қалмаған соң, ақыры елден кетуге бел буады. Бірақ шетел жайлап, қиыр қыстап жүргенде Шоқай публицист ретінде танылады. Оның жалынды сөздерінен туған отаны мен Түркістан туралы шындықты бүкіл әлем танып біледі. Он не терял связь с родиной. И в одном письме он Марии Чокай пишет, да, вот я смотрел это письмо, он говорит, что сейчас я завершаю работу, ко мне домой. Бір хатында Мустафа, мен қазір жұмыста отырмын, бірақ үйге қайтуым керек, өйткені менің ауылдастарым компатриоттар келіп жатыр деп жазады. Шоқай елмен байланысын үзбеген. После 29 года уже мы видим нового Мустафу Чокаева. Он открывает газету «Яш Туркестан». Уже с ним считается мировым сообществом. 1927 жылы Совет үкіметі Кеңес одағын аралап көруге Франциядан арнайы жұмысшылар делегациясын шақырап, қазақ даласын пойызбен кесіп өткен делегация тек Қызылорда станциясына 10 минутқа аялдай. Өйткені ашаршылықтан кейін қазақ даласы адам айтса сенгісіз аянышты жағдайда болатын. Ал Совет үкіметі болса, француздарға тек қана жеңістері мен жетістіктерін ғана баяндай. Кейін олар Францияға келгенде Совет одағының жетістіктері туралы мақтау мен мадаққа толы мақалалар жариялайды. Бұған жауап ретінде Шоқай Советтің мерзімдік басылымдарындағы ақпараттар мен деректерге сүйене отырып, кеңестер билігіндегі Түркістан деген кітап жазып шығарады. Критикуя советскую власть, даже советские оппоненты его признавали, и по его статьям даже иногда принимались некоторые решения. Проблему водных ресурсов, коррупционную систему советской власти и Мустафа Шоқайға деген көзқарас оның Париждегі кеңестер билігіндегі Түркістан деп аталатын классикалық еңбегі шыққаннан кейін өзгерді. Кітап жазу барысында архив деректерімен көп жұмыс жасады. Сол еңбек үлкен резонанс тудырды. Советских же он приводит советские газеты и апеллирует на уже делает свой анализ. И он один из первых говорит, что советская власть – это не что иное, как продолжение колониальной политики царизма в Туркестане. Немістер Совет одағын басып кірген туралы ақпарды Шоқай Кампинск лагерінде отырып естейді. 1941 жылдың 22 маусымы күні осы лагерге барлық иммигранттардың көшбасшыларын айдап әкелген. Үш аптадан кейін оларды неміс комиссияларының мүшесі ретінде босатып жібереді де, әскери тұтқындар туралы ақпарат жинап, оны Берлинге жіберіп тұруға жұмсайды. Советтік түркілердің арасынан тұтқынға түскендердің басын қосып, Түркістан қозғалысын құрып, немістерге жақтасуды Мұстафа Шоқайға тапсырады. Соғыстың алғашқы жылдары немістердің күші басым болған.
Совет солдаттарының арасынан тұтқынға түскендер де көп. Эшелондармен келетін жаралы тұтқын солдаттардан совет билігі сатқындар деп бірден бас тартты. Ал Германияда олар адам көңгісіз азап шекті. 1941 жылдың күзінде Мұстафа Шоқай, Сувалки, Вустрау және Ченстохов лагерлерін аралап қайтқан соң түрмедегілердің өмірін сақтап қалуға титтейде болса көмегі тиер деген ниетпен Сталинді, Гитлерді екеуде қаншер деп мақала жазады. Сначала он, конечно, дает согласие, объезжает многие лагеря. Он когда увидел этот ужас, в каком состоянии находится его... Алғашында келісім береді. Көптеген лагерлерді аралағанда жақындарының, отандастарының ауыр халде екенін көреді. Берлиннің концлагерінің өзінде 2 миллионға жуық түркістандықтар қаза тапқан. Олардың арасында қазақтар, қырғыздар мен өзбектер де бар. Ну, туда входят и казахи, и киргизи, и узбеки. В одном только случае он как бы спас положение, значит, евреев узнавали, знаете вот, да, что они обычно делают обрезание. Значит, и казахи, как бы иудеи, и хотели многие казахи. Қазақтардың сүндетке отыруын иудейлікке балап, оларды атып тастамақ болған. Шоқай мән жайды түсіндірген соңғана аман қалдырған. Их отстранили. Только не этих евреев только расстреливали. И когда он этот положение увидел, бұл жағдайды көрген ол түрме басшысына кейін сыртқы істер министрлігіне хат жазады. Өздеріңді Еуропадағы мәдениетті ұлттардың қатарына жатқызамысыңдар. Руководитель этой тюрьмы. Он говорит: "Как вы можете себя считать культурной нацией в Европе, когда вы творите и ведете себя хуже, чем армия?" Әрекеттерің 13-ші ғасырдағы Шыңғысхан әскерінен де сорақы. Олардан қай жерің артық? Егер бұлай жалғасатын болса, мен мұндай қоғамда өмір сүруден бас тартамын дей. Если вы дальше будете так вести, я, говорит, отказываюсь жить в вашем обществе. Мұстафа Шоқайдың неміс жерінде жасақталған Түркістан легионына ешқандай қатысы жоқ екенін көптеген құжаттар мен ресми деректер айғақтайды. Ал СССР құрамындағы әр ұлттың өкілдерінен ұлтшыл топтарды жасақтау жоспары соғысқа дейін пысықталған. Немістер Совет одағын іштен іріту үшін осы кеңістікте тұратын халықтардың саяси әлеуметтік және ұлттық көзқарас қайшылықтарын тиімді пайдалануға күш салған. Осылайша Түркістан армян, грузин, Кавказ мұсылмандарының легионын құру туралы жарлыққа Гитлер 1941 жылдың 22 желтоқсан күні қол қойған. Ал бұл кезде Мұстафа Шоқай болса Берлиндегі емханалардың бірінде жатқан. Дәрігерлер жасаған ресми медициналық сараптама бойынша Мұстафа Шоқай 1941 жылы 27 желтоқсанда қандағы бөртпе сүзектің асқынуынан деген дерттен қаза тапқан. Олардың болжамы, Мұстафа бұл сырқатты концлагерлерді аралап жүріп жұқтыруы мүмкін. Бірақ қайраткердің жары Мария Мұстафа бұл сырқатпен Түркістанда жүрген кезінде ауырып жазылған. Оған қарсы тұратын күш-қуаты бар еді дегенді айтады. Мұстафа Шоқай Берлиндегі түркілердің зиратында жерленген. Мұнда үнемі намаз оқылады. Таста "Мұнда менің ұмытылмас жарым Мұстафа Шоқай жерленген" деп жазылған. Демек, Мұстафаны жерлеп, бұл құлыптасты орнатқан адам оның сүйікті жары. Түрк әлемі мен туған халқы үшін Мұстафа Шоқай кім болған? Бұл сұрақтың жауабын оның жазғандарына терең үңілген жанның бәрі табады. Қазақ халқының тәуелсіздігі мен Түркістанның азаттығы жолындағы оның азапты, азаматтық күрескерлігі 2015 жылы Алматыдағы Шығыстану институты басып шығарған 12 томдық еңбектің ішіндегі қазақ, орыс, француз және ағылшын тілдерінде жазылған қол жазбалары мен хаттарында, мақалалары мен очерктерінде айқын көрсетілген. Егер осы еңбектің кем дегенде бір ширеген оқыған адам болса, оның өмір жолының оңай болмағанын айтқызбай-ақ түсінер еді. Yeah.